Талдыкурган, я нахожусь в районе Антамак. Вы все знаете этот район. Один из жителей нашего города. Вот при помощи остальных несколько вот ребят строят дома для нуждающихся. Они хотят все вот эти дома построить и отдать их бесплатно, ребят, бесплатно. То есть не в аренду, ни копейки, просто заселить сюда людей. Строят эти дома для того, чтобы сюда люди заехали, именно нуждающиеся в жилье, и жили здесь бесплатно. То есть вот эти дома они отдадут бесплатно, при том, что еще, если будет такая возможность, надо будет даже вот эту всю квадратуру оформить документально на тех, кто именно конкретно нуждается в жилье. У нас основном черновой вариант, да? Черновой вариант. Ну а какой квадрат примерно? 30 квадрат. Угу. Бұл көп балалы аналарға, сосын тұрмысы жағдайлары қиын семьяларға, үйсіз жүрген бауырларымызға, қарындастарымызға берсек деп, сол мақсатпен салынып атқан үй. Ол тегін беріле ме? Тегін беріледі. Мұсылман бауырларымыз осы өздерінің күштерімен, зарплаттарынан бөліп, ауыздарынан жырып, бала-шағасын осыны салып бастаған едік. Сол мұқтаж жандарға көмек ретінде. Қазір тұрып отқан адамдар бар ма? Қазір екі семья тұрып отыр. Енді осы үй біткеннен кейін үшінші семья келеді. Үшінші семья болғанда әйел адам жеті баласымен. Осы үйге сол кісі кіреді. Жеті баласымен. Қазір екі семья бар қазір. Қазір екі семья бар. Балалар қанша? Біреуі баламен, біреуі ерлі зайыпты, баласыз. Тоже үйсіз болғандықтан қыстың уақытында келді. Қысты күні бітіріп бердік те, сол кісілерді кіргіздік. Не көмек керек? Көмек болғанда бізде осы үйлерді Алла қаласа енді жақын арада бітіреміз деп ойлаймыз. Бітпеген жеті осындай тура осындай немен салынып атқан үйіміз бар, соны бітіргенге ақшадай болсын, материалмен болсын да қандай көмек көрсетеміз деген азаматтар болса, қолдарын қақпаймыз, келіп көмектессе, үлестерін қосса, осы Рамазан айында сауапқа ие боламыз десе, келіп көмектессе, көмектеріне мұқтажбыз. Мынау қанша мынау жеті бөлмелі иә? Каждыйында екі комнатаның ортасынан бөлме, душ, туалет. Вы уже сколько строите его? 6 жыл болды. 6 жыл уақыт. С кем-то собираетесь, да, где-то помогать? Ну как? Не один, наверное, ты строишь? Жалғыз емес біз осы. Қанша осындар? Бауырларымыз өзіміз бірігіп, әр қайсы қолынан не келеді, біреу үшті катурку жасайды. Кейде жалдаймыз қолымыз босамаған кезде. Это уже готовое, то есть жилье, то есть, ну, примерно уже заехала, да, сюда семья. В принципе, в таком вот состоянии пока дом. И поэтому ребята нуждаются именно в вашей поддержке, не знаю, материалом, строительным материалом, деньгами. Для того, чтобы люди вот реально сюда вот заселялись, для именно тех, кто конкретно нуждается в жилье.